Елордалықтар Қазақ ұлттық өнер университетінің арган залында барокко дәуіріне саяхаттап қайтты. 17-ші ғасырдың басы мен 18-ші ғасырдың бірінші жартысындағы шығармаларды ел назарына Солистер академиясы камералық оркестр ұсынды. Бүгінгі концертіміз ол көптеген жоспардағы концерттеріміздің бірі. Бүгінгі концертіміз осы барокко заманының Антонио Вивальди, Йоган Себастьян Бах, Кристоф Форстер дейтін ұлы композиторларға арналған. Кеште олы композиторлардың 4 скрипкаға арналған, скрипканың өзіне және фортепиано мен валторнаға арналған концерттер орындалды. Шараның тағы бір ерекшелігі бұл жолы бірнеше талантты жас солистердің тұсауы кесілді. Жас музыканттарымыз ол Арман дейтін скрипкашы бала, Лиас дейтін бауырымыз скрипкашы Айя Габасова, және де Германиядан бітіріп келген жас түлектеріміздің бөлігі бірі Шолпан Манкеева. Осы талантты балаларымыз бүгін кеште ойнайды, және де тағы бір талантты біздің өсіп келе жатқан скрипкашыларымыздың бірі ол Барлыкова Шынар дейтін скрипкашы қарындасымыз. Шара соңы Кристоф Ферстердің валторнаға арналған концертімен аяқталды. Келушілер де кеш соңында өнерпаздарға ерекше қол соғып қошемет білдірді. Осылайша көрменің барокко дәуіріне саяхаты сәтті аяқталды. Алматыда сүйікті қаламның тангосы деп айдар тағылған фото көрме өтіп жатыр. Алматының көшелерінде танго билеген образдар бейнеленген фотоларды жасау үшін ұйымдастырушылар жергілікті тұрғындарды күнделікті киіммен суретке түсулерін өтінген. Мұндағы басты мақсат тангоның қарбалас өмірдің айнымас бөлшегі екенін көрсету. Біз бұл көрмені өткізуді өткен жылдан бастап жоспарладық. Суреттер қала тұрғындарына ең таныс деген жерлерде жасалған. Танго өте ерекше бидің түрі. Ондағы әрбір қимыл белгілі бір сезімді білдіруге арналған. Мұндағы негізге алынған фактор ол қаланың тынымсыз күндерінде ерекше сезімдерге де уақыт бөлуге үндеу. Аталған суреттердің авторы фотограф Марина Константинованың бұл алғашқы жеке көрмесі емес. Ол фотоларды түсіру үшін әр жұптың фотосессиясына айлап еңбек еткен. Қызығы суреттегі кейіпкерлер экспозицияның ашылуына дейін жұмыс нәтижелерін көрмеген дейді ұйымдастырушылар. Расын айтқанда, аяқ астынан келген идея болды бұл. Қаңтарда келген ойды 90-да жүзеге асырамыз дегенімізде уақыт мүлдем өтпей қойғандай болды. Жылдың әр мезгілінде түсірілген суреттердің ішінде қыс та болуы шарт еді. Бірақ біз Алматыға қар түспеген кезде бітірдік. Сөйтіп көрмені ұйымдастыру шараларына кіріскенде қар түсті. Уақытымыз тығыз болғандықтан барлығын солай қалдырдық. Нәтижесі жаман емес сияқты. Бір кеңістікте орын тепкен танго мен Алматыға деген махаббат алғаш рет бірге көрініс тапқан. Айта кетейік, қонақтар назарына көрмемен қатар қаланың барлық би мектептерінің қатысуымен концерттік бағдарлама да ұсынылмақ. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында кезекті бірегей концерт өтті. Музыкалық вернисажға жаңа жылдық синкопалар деп айдар тағылған екен. Музейге келушілердің назарына әйгілі джаз фестивальдардың қатысушылары Олег Ткаченко мен Владимир Демченко және түрлі халықаралық байқаулардың лауреаттары өнерлерін ұсынды. Сегодня принимаю участие. Мен үшін бүгінгі шара өте маңызды және қызықты болып тұр. Себебі мен әдетте үлкен сахналарда ғана өнер көрсетемін. Осы күнге дейін мұндай форматтағы концерттердің ұйымдастырылатынын да білмедім. Әрине, бірінші кезекте болмаған үлкен тәжірибе және келесі концертке шақыруды тағатсыздана күтетін боламын. Аталған шара 60-шы жылдардың белгілі суретшісі Абдрашид Сыдыхановтың көрме залында өтті. Музыканттар есімі әлемге белгілі джаз орындаушылары Ирвин Берлиннің «How Deep is the Ocean», Рэй Хендерсонның «Bye Bye Blackbird» және Артур Шварцтың «Alone Together» сияқты танымал композицияларын орындады. Этот формат включает в себя. Мен музыканы жанымен сүйемін, ал музыканы немесе бейнелі өнерін сүйетін жалпы шығармашыл адамдар бірін-бірі сөзсіз түсінеді. Сондықтан біз бүгін барлық сезімдерімізді тек музыкамен жеткіздік. Менің байқағаным бүгін көңіл-күйі төмен көрермендер арамызда болған жоқ. Джаз әлеміне саяхаттың тізгінін ұстағандар саксофоншы Олег Ткаченко мен музейдің баспасөз хатшысы Клара Исабаева болды. Айта кетейік, мұндай шаралар Алматыда әр айдың бірінші бейсенбісінде ұйымдастырылады.